Осы және өзге де ақпараттар жөнінде толығырақ. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елімізде бірқатар өзгерістер орын алды. Олардың қатарында әйелдердің зейнет жасының ұлғаюы, жалақының жоғарылауы, сырттай оқудың тоқтатылуы, коммуналдық төлемдердің төмендеуі сынды бастамалар бар. Елбасының тапсырмасымен ағымдағы жылдан бастап жүзеге асатын шараларға шолу жасап өткенді жөн санадық. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап орын алған жағымды жаңалықтардың бірі коммуналдық төлемдердің арзандауы. Мәселен, Шымкенттегі 60 шаршы метрді құрайтын 2 бөлмелі пәтерге қоныстанған 3 адамдық отбасының айлық коммуналдық шығыны 13.778 теңгенің көлемінде болса, осы айдан бұл көрсеткіш 13.331 теңгеге төмендейді. Мұны бір деп қойыңыз. Екіншіден, Қазақстандағы ең төменгі жалақы мөлшері 28 мыңнан 42 мыңға артып отыр. Елбасының кезекті жолдауындағы тапсырма 1 миллион 300 мың еңбек адамын қамтиды деп жоспарланған. Сонымен қатар Шымкент қаласы әкімдігінің 1 мыңға жуық қызметкерлерінің жалақысы 2 есе жоғарылады. Мысалы, аудан әкімі аппаратының бас маманы бүгінгі таңда 78 мың теңге жалақы алады. Басқармадағы бас мамандардың жалақысы орта есеппен 83 мың теңге құрайды. Енді мына жаңа факторлы балдық шкалаға сәйкес осы қызметкерлердің жалақылары 197 мың теңгеден жоғары болатын болды. Сонымен қатар мына басқарма басшыларының орташа жалақылары бүгінде 220 мың теңгені құрайды. Жаңа модельге сәйкес бұл басқарма басшыларының жұмыс өтілдеріне сәйкес орташа жалақылары 450 мың теңгеден көп, яғни 2,5 есеге осы жалақы деңгейі өсіп отыр. Үшіншіден, 1-ші қаңтардан бастап әйелдердің зейнет жасы ұлғайды. Осылайша биыл әйел азаматтар 59 жасынан зейнетақы алатын болады. Әр жыл сайын жарты жылға артып отыратын жүйе 2027 жылы әйел азаматтарды толығымен 63 жасында зейнетке шығаруды көздейді. 2018 жылдан бастап барлықтарыңызға белгілі бірыңғай жинақтау зейнетақы қорындағы ақшаны методикаға байланысты айма-ай беріліп отыратын болады. Егер де салымшыларымыздың ақшасы 404 мың теңгеден аспайтын болса, онда біздің салымшыларымыз зейнет жақысына жеткеннен кейін бірден алуға мүмкіндіктері бар. Ал одан асқан әрбір сома ай сайын алынып отырады. Бұл биылғы жылдың өзгерістерінің бірден бірі. Және де өздеріңізге белгілі, 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап әйел азаматтарымыздың жасы жарты жылға ұлғайып отыр. Сөйтіп 2027 жылдан бастап ер азаматтарымыз да әйел азаматтарымыз да 63 жастан бастап зейнеткерлікке шығатын болады. Сонымен қатар 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстанда сырттай оқу толығымен тоқтатылды. Жағдайға сырттай оқып келген студенттердің білім бағдарламасын толықтай меңгере алмайтындығы сеп болып отыр. Айта кетейік, қазіргі таңда оқып жүрген сырттай бөлімнің студенттеріне оқуын тәмамдау мүмкіндігі берілген. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап онлайн сақтандыру енгізілді. Яғни енді автокөлік жүргізушілері көлікті сақтандыру құжатын өзімен алып жүруге міндеттелмейді. Сондай-ақ биылдан бастап айлық есептік көрсеткіште 120 теңгеге артып 2525 теңгені құрады. Тиісінше салық пен айыппұлдардың да жоғарылайтыны анық. Қасым Хабибуллаұлы, Роман Примкулов, арнайы Нарньюс үшін.